Израильде унертапқыштар көлемі көлікте ұшқышсыз ұшатын құрылғы жасап шығарды. Ол бортына жарты тонна жығалып, адамдар мен қазіргі әуе кемелері жете алмайтын орындарға шалады. Қазіргі тікұшақтан үш есе кіші аппарат қараша айында тексеруден өткен. Енді мамандар оны сертификаттап, 2026 жылға таман өндірістік шығару жолына қоюды көздеп отыр. Келешекте жаңа құралдың ұшқыш басқаратын нұсқасында жасайтындарына сенімді. Ал жаңа тікұшақтың құны 14 миллион доллар болмақ. Бұл авиация саласында тағы бір табан алға басу. Біз көлемі көліктей ғана тікұша алатын құрылғы жасап шығардық. Ол қазіргі тікұшақтан гөрі қауіпсіз. Әрі жаңа технологияларды дамытуға негіз болғалы тұр.